Футболдан Қазақстан премьер-лигасының 10-шы турында Атырау футбол клубы елордалық Астана командасын қабылдап, 0-2 есебімен ұтылып қалды. Томарлы стадионда өткен ойынның бірінші таймында есеп ашылған жоқ. Ал екінші таймында Астана командасының шабуылшысы ганалық Патрик Твумаси 11 метрлік айып тобын қақпаға дәл көздеді. Арада 3 минут өте сала ойынның 64-ші минутында Марин Томасов есепті 2-0 есебіне жеткізді. Сонымен бұл ұтылыстан соң Атырау командасы турнирде ең соңғы 12-ші орында. Айта кетейік, жерлестеріміз өз алаңдарымызда келесі ойындары 23 мамыр күні өткізеді. Ел кубогы жолындағы 1-4 финалда қостанайлық тобылды қабылдайды.